Әдем болды ма? Күшті ғой. Жаным, осы жер бар ғой, біздің махаббатымызды еске алатын бір ерекше орын болсыншы. Өйткені біз таныс қалып бері осы жерге келеміз. Білесің бе, мен осы жерден өткен кезде сені еске аламын. Екеуміз отырушы едік қой деп. Ну, сонда А деген мен, Айдын. П деген сен. Жүрек, махаббат. Иә. Онда былай қалай, жыл сайын осы жерде біздің танысқан күнімізді атап өту үшін осы жерге дәстүрлі түрде жыл сайын кездесіп тұрайық, иә? Өте керемет идея. Тіпті бар ғой, кемпір шал болсақ та осы жерге келіп отырайықшы. Есімізге алып, жыл сайын осы жерге ыстық махаббатымызды, жастық шағымызды екеуміздің еске алып, осы жер бір қасиетті жер болсыншы. Кәдімгідей шал болған кезде осы жерге келеміз. Кемпір болған кезде осы жерге. Әрине. Ей жаным мен. Дәл осы жерге тау. Осы орында гүл егеміз мына жерге. Тал егеміз тағы да. Жаным, мен саған қазір бір тосын сый жасайым. Иә? Иә, иә. Сен таң қалатын боласың. Дайынсың ба? Кішкене-кішкене алдыға жүр, кішкене. Дайынсың ба? Дайынмын. Дайынсың ғой. Дайын. 1 2 3. Есіңде ме? Не болды? Осы ма сенің тосын сыйың? Қалай осы ма? Сен өт бір жыл бұрын айттың, осы жер біз кездесе береміз, жыл сайын кездесе береміз деп айттың. Е, мен не айтпаймын, мен бәрін айта беремін ғой. Ә? Осы сен бар ғой, бір нормально сыйлық әперсең болмай ма, екеуміздің үйленгенімізге бір жыл болды ғой. Жоқ, оқта ана апы есіңде ма? А деген мен. Ә, қойшы, апы. П деген сен, жүрек деген екеуміздің махаббатымыз бір жыл. Қойшы. Ей! Осы жүріп жүрген кезде нормально жерге апармайсың ғой сен. Ей! Бір ақша құртуды білмейсің ғой, не бір киноға апармайсың. Ә, өзің айттың ғой сен. Не мейрамханаға апармайсың. Өзің айттың ғой, жыл сайын. Бесплатный ауада отыра береді екенсің сен. Үйленгеннен кейін де өсіп отырасың ба? Сен өзің айттың ғой, жыл сайын кездесеміз. Кемпір шал болғанда осындай жыл сайын осы жердің біздің мынау жерге гүл егеміз, тал, бәрін өзің айттың ғой. Қойшы, осы сен жымот екенсің бар ғой. Ақшаны қимайсың маған бар ғой. Шақырсаң осы жерге мынаяққа бір андай оркестр шақырмайсың ба? Кішкене Сақина, Алтын деген сияқты. Е, өзің айттың. Апа, есіңде ма апа? Қойшы, апыңмен бірге құрып кетші. Вообще рахмет саған, білдің ба? Романтик, романтика жасайын десең осы ғой. Бар романтикаңа. Иә, құрбым, иә, кафеге келіп отырмын. Иә, иә, иә. Точно үйленемін дейді ана жігіт. Келіп қалды. Кейін хабарласамыз. Пока, пока. Пока. Сәлем. Сәлем. Нұржан болады. Ләтипа. Өте қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Мә, Нұржан, әдемісің ғой. Шашың сондай керемет екен. Рахмет. Сіз де көріп кеткенсіз, әдемі екенсіз. Рахмет. Нұржан, мен саған деген бір тосын сыйым бар еді қазір бір минут. Маған? Иә. Мінекей сен үшін арнайы сатып алып келдім. Гүл? иә өте ыңғайсыз екен негізі қыз жақтан гүл сыйлаған еркекке бірақ сонда да рахмет өте қуанып қалдым өмірімде негізі бірінші рет сыйлап тұр маған гүлді бірінші рет па онда Нұржан мен саған гүл сыйлаған қыздардың ішінде біріншісі және соңғысы боламын деп үміттенемін иә сен маған үйленесің ғой алдағы уақытта көріп жатырмыз енді енді танысып жатырмыз енді көріп жатырмыз сізді негізі Нұржан, сен отбасы құруға дайынсың ба? Отбасы құруға ма? Негіз дайынмын. Енді ойланған шығарсың, отбасы құрсам, жаңағы саған негізі қандай қыздар ұнайды, әйелім қандай болса деп ойлайсың. Негізі қыздардың енді инабатты болған жақсы, жақсы болған мінезі, жуас болған жақсы, бірақ шынымды айтайын ба, бұрынғы қызым бар ғой. Өте жарқыл, бір сөйтіп пессимистка болды. Өте жылай береді тұғын. Жылай береді. Әр нәрсе. Да. Сондықтан ондайларды ұмытып кетті тұғын. Мен, Нұржан, пессимист емеспін.
Мен жыламаймын. Өмір бойы күліп ойнап жүре беретін қызбым ғой мен. Я, сен ана үйленген кезде тойды қайда жасайсың? Дайынсың ба негізі тойды? Ойладың ба, қалай жасайым, қайда жасайым? Тойын бәрін ойластырып қоғамын. Осы тойын бәрін ойластырып, ауылда жасайым. Ауылда жақсы емес па? Таза ауада. Атам бар, әжем бар, анам бар, бауырларым бар. Ауылда? Может, қалада? Жоқ, ауылда. Атам, әжем бәрі сол жақта. Ну, мен қалай барам ауылға? Ауылда еще маса талайды. И шыбындар ғыш-ғыш-ғыш-ғыш деп ұшады. И еще амаса таласа, и мен инфекция болсам, мен өрт қалу мүмкін ғой. Мен бір жерден оқығам, ой бай, бір жерден оқығам, амаса тістеп бір адам қайсы болды дейді. А шыбын таласа не болады? Мама, о жақта неше түрлі бар ғой, неше түрлі жан-жәндіктер. Сондай бір мамочки мен қалай ауылға барам, ой бай, ой бай. Ауылда деген сұмдық қой, ужас, қой, ужас. Мен сонда не, кеуге шыққан кезде өліп қалады деп айтама елдің бәрі. А? Нұржан? Нұржан? Нұржан, сен маған... Мен ауға барам, барам, барам. Талай берсін, маса өлі берейін. Құрсын, жас па өлді деді оған, маса талап өліп қан деген сұмдық, ой бай. Тегірлеп, шаршап өліп жүрін. Мұны сенің кетчуын. Кетчуға келдің ба? Иә. Жақсы болды. Әйтпесе бір апта жұмыртқа жеп отырмыз. Не оған майонез қоспаймыз, не кетчуп қоспаймыз. Оны тазадай жұмыртқа бір апта жегеннен кейін мен тауық бола жазады ұрсын. Ә, Сабина осы бар ғой біздің көрші магазинің іші. Қызы өздері. Ол ылғи дачаға мынандай сіріңке береді бізге. Неге? 200 теңге берсем, 100 теңгеге маған сіріңке беріп жатыр. Ай, өмірі сөйтеді солар. Мила жоқ, жоқ дейді. Иә, қой сен ана жұмыртқан жерлер, мен кеттім жұмысқа. Та-дам! Бауырсақ алып келдім. О, жақсы болды, шай ішеміз ғой бауырсақпен. Осы бар ғой, ана магазин, вообще оңбағандар. Білмеймін, қайтадан маған ана сдачаға мынаны нені сіріңкелерді беріп тастапты. Не істейміз мынаумен? Сен сіріңкелерден пирамида құр. Өліп тастап тұрамын. Иә, әдемі болады. Қой, маған жұмысқа баруым керекпін ғой. Осы неге? Ұғи, мен магазинге барып жүрем, а? Мен осы үйдің кенжем ба, әлі кім мен өзі? Сен продуктың күшті таңдайсың. Таңдайсың, керемет продукты. Нан мен томатный паста. Қойш, осыған жын ұстап тұрмыз сіріңкелерді. Не болды? Қойш, қайтадан мен алып келдім. Қайттан зашқа сіріңкелер ме? Иә. Дұрыстап тұрып оны пирамида жасаш, әдемі болсын. Қой, тұра берсінші ба? Бізде ваза жоқ, гүл жоқ, пирамида болсын сіріңкелер. Иә. Қарын аштырса ба, несің ба? Менде қарын аштыр. Сенде ақша бар ма? Есті сезіп атсын ба? Көршілер ет пісіріп атыр ғой деп. Иә. Мә, етті сағынып кетті мен. Олар байлар шы. Күнде-күнде ет асады. Мә, пикода ақша бар шы. Жоқ, ода. Бізде не бар ішіне? Бір қатқан нан бар. Ого, көрші қатқан нанды бір ай болды ғой жеген. Несі мекені? Қарным аштыр. Не істейміз? Сенде ақша бар ма? Жоқ. Бірдеке тапшы енді. Менде бір идея бар. Ана сіріңке бар ғой? Бір ай жинаған сіріңкеші. Менің пирамидам? Я, сенің пирамидам. Әй, бір ай бойы саған дачқа осы сіріңкен бере береді, бере береді, бере береді. Мені жоқ, ақша жоқ. Ол да ақша ғой мысалға. Давай ана сіріңкен бәрін жинап апарамызды, бізге продукты берсін. Қаншама ақша шығады. Ол ақшаға, может біз сушки аламыз біз. Жүріп кеттік анда сіріңкен, өздеріне қайтарайық. Әйтпесе бұл ойлап жүрген шығар бізді бір түк с
санай алмайт, математикада нашар деп ойлайтын шығар бізді. Лоқтар деп ойлайтын. Лоқтар деп ойлайтын. Жүр кеп. Біз лоқ емеспіз, жүр. Осы сенде кейбір кезде менің істеп қалады екен. Сен қарным ашқанда білесің бе? Мен осы бар ғой, қарным ашқанда миым күшті жұмыс істейді ғой. Керметсің. Аш, ашнан. Жүнді ғой бізге сырынкен бере береді. Бізде де газ да жоқ. Бізде плита, бізге сырынкен. Бізде кастрюль да жоқ, қайдағы газ әкел. Қажет емес бұл сырынкенің бәрін қайтырайық өздеріне. Жүр. Қаншама ақша. Лоқ деп ойлап жүр ма өздері? Лоқ емес, бұл жүр қазір. Жүр. Скандал шығарамыз, жүр. Жүр. Мә, қанша продукт алды, қараш. Айтпа. Ұрсып қояды үшеуімізден, а? Айтпа. Алмайым сүрінкені, алмайым деп қой. Бәлем бай ақша ұшты, мен қаншама продукт алды. Нан, ей, жұмсақ нан жейтін болды. Батон. Батон. Майонез. Пельмен пісіреміз қазір. Эх, жақсы болды ғой. Бұл тоқтай тұршы. Кешкісін бірге жейміз. Не, майды алған жоқпыз. Әй, жүр майды алайық. Бұл бойжеткен өте еңбекқор, пысық, жауапкершілігі мол, ашық, ниеті таза, жоғары білімді, ең бастысы ол ешқандай жұмыстан қорқпайды. Бірақ жұмыс берушілер оған бір күннен артық шыдай алмайды. Кинотеатрға келдік шыққан. Қарындас, попкорн берші. И колалай. Жақсы, балалай. Бір күшті кинотеатр. Елдің қыздары білесіңдер, я? Бір емес, екі, үш жігіт тауып аласыңдар, басын қатып. Мен тұрсың мынау попкорн сатып. Менде қызбын ғой, менде попкорн жегім келеді. Мә! Менде кола ішкім келеді. Тұрсымды қараш. Түрлер албастай болып, еш жігіт ұстап алады. Қайда қарап тұрсың? Маған қарасай. Не ақ тұрсың, мыңқиып? Маған попкорн алып берсеші. Попкорн? Ей, маған попкорн алып берсеші, құртырмай. Жігіт сон ғой. Алып берейін. Сок сатылыңыз талып. Рахмет. Қаз тоқтай тұрс, кетпеші. Тұра тұрс ол жерде. Мә, сен қызсыз келдің ба? Иә, Терезат. Қандай күшті. Терезат, мен түсінбедім, жұмыс уақытынан тыс, жұмыс орнынан кетіп не тұрсың ба сен? Мынаның кім жанында? Бұл менің жігітім. Ей, мен саған басында кірген кезде айтқан жоқпын, жігіт деген жұмыста жоқ. Түсінесің ба сен? Ойбай, айналайын, сіздің попкорныңыз емес, маған жігітім өз ақшасын сатып алып берді, айтшы ә? Терезат, қалай түсінбейсің, сен жұмыстасың, жұмыста. Сен бізге жарамайсың, болып жұмыстан шығасың, көзіме көрінбей кетші болып, жарай ма? Көзіме көрінбеші мен? Итке чи бар, маған сен жұмыс тауып бересің ғой ә? Мен саған попкорнды қолаңды, жүр кет. Жұмыс бар менде. Бір қатқалан мамы бар. Есің бар? Ой, қойшы, қасқыл мені езіп-езіп. Ой, ондайды біз бір апта болды ғой жеп жүрміз. Че тұр жоғыз, білем. Ничего, что қолы езіп-езіп. Бұл сүрінкен біз қайтеміз, құлсын. Өздеріне апарып келіп, ой, онда қаншама ақша. Сал. Жаным, мен саңаға бір тосын жер, тосын дәуір. Асе бар ғой, постоянно қағы это, не, жүрші. Маған попкорн алып берші, Құдай үшін алып берші. Жарай.
Рахмет. Чего ты смеялся? Чего это было? Звук. Я надеюсь, все нормально, мы останемся живы. Чупа-кепчик. Пойду на камеру.